Мы фиксируем эти кадры для того, чтобы общественности стало понятно, каким мерам воздействия подвергаются осужденные. Бұл түрменің арғы жағында түсіріліп 7-ші қыркүйекте әлеуметтік желіге тарап кеткен кадрлар. Қамауда отырғандар Орал түрмесінде жаппай тінту жүргенін, сол арқылы түрме әкімшілігі жазасын өтеушілерді өзара төбелеске арандатқанын айтады. Әлеуметтік желіде жарияланған хатта жазасын өтеушілер таяқ жедік, намаз оқитындар да соққыға жығылды деп жазған. Поэтому своими кадрами мы призываем общественность, общественных защитников, правозащитников обратить внимание. А вот это видео откуда появилось, Шани? Какое видео? Ютуб смотрите, мой город. Абақтадағы оқиғаның видеосы тарап кеткен соң түрмеге Батыс Қазақстан облысы прокурорының орынбасары келген. Оған қамауда отырғандардың туысқандары шағым айтты. Келгенде сөйтіп айтты. Үш күн болды тамақ біз қанса қаладық көп қойды. Қазір берген тамақты ішпеймін деп айтты. Камера қарап тұр ғой, сөйтіп мен камера бойынша айтамын, ол сұрақ бар, шығар сөйтеді. Қайта-қайта без причин байланады, төсектер жыртып тастайды, отырғыш сындырады, алады да сол үшін қаладық қамап тастайды бізді. Біреуміз шыққанда біреуімізді кезектестіріп сөйтіп жүру сөйтеді. Оқиға себебін анықтауға келдім деген прокурор қамаудағылардың өзара төбелескендерін жоққа шығармайды, бірақ аштық жариялау, дене мүшесіне жарақат салу туралы дерек жоқ дейді. Фактов отказа от пищи, голодовки, тем более массовые объявления. Ничего такого нет. Ну, таких фактов сегодня нет. Все принимают пищу. Буквально я сегодня снял пробы с этой пищи, сегодня на обед. Членовредительства нет никакого, да? А членовредительства, тем более массовые. Где ваше видео вчера? Төбелес туралы ақпарат шыққан соң абақтыға құқық қорғаушы Павел Кочетков та барған. Ол топтасқан төбелеске тұтқындар арасында құрылған еріктілер отрядының әрекеті себеп болуы мүмкін дейді. Но они не должны участвовать ни в каких мероприятиях, ни при поступлении этапа. Олар этап келгенде ешқандай шараға қатыспаулары керек, карантинде де болмауға тиіс, бірдеңе үйретуге де хақылары жоқ. Олар тексеру тінту сияқты шараларға араласпауы қажет. Яғни олар сотталғандарға ешқандай да нұсқау бере алмайды, олардан жоғары тұрмауы керек. И иметь какое-то над ними превосходство или какие-то привилегии или какую-то власть, этого быть не должно. 2013 жылы дәл осы колонияда 50 шақты сотталушы түрме әкімшілігіне қарсы тамырларын кесіп наразылық білдірген. Осы жылдың наурыз айында түрменің екі қызметкері бір тұтқынды мерзімінен бұрын босату үшін ақшалды деп 7,5 жылға сотталған. Нұрбек Түсіпхан, Санат Орыналиев, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.